Selametsizdir mi balalar, kaldırın kalay. Bugünkü sabahımızın takrabı suyuktuğun bittik kasiyeti joğu jene kıl tütük degen sonday takrab. Dostu bugünkü sabahımız janağı suyuktuğun bittik kasiyetine baylanıstıken ya. Suyuktuğun baska jalpılama suyuk günde kasiyetlerini biz öttük o janağı konu. Bir nuli itenge o Pascal zan Archimedes küşü degen takrabları ötkömüz endi. Endi suyuktuğun betine qaray. Вот суюктың беті басқа суюктың ішімен қарағанда немножко странный вот құбылыстар болады. Сол құбылыстың бірі жаңа қыл түтік деген сол болады. Сол туралы айтатын боламыз, иә? Бірінші суюктың молекулалары өзара тартылысады. Біз енді айттық қой жаңағы молекула кинетикалық теорияның негізгі қағидасы дегенде 3-ші қағидасында айтады ғой, кез келген заттардың ұсақ бөлшектері молекулалар бір-бірімен әсерлеседі. Осы жаңағы сұйықта бұл жақсы білінеді бұл әсер. Неге дегенде өздеріңіз қарап көрсеңіздер, мысалы сұйықтың мысалы бір тамшы ол шарообразный, шар құсаған. Ол неге квадратик, кубик болмайды деген сұрақ туады, иә? Өйткені олардың барлығы жаңағы беттік керілу, тартылу күштері болады. Молекулалар бірін-бір тартады, и мысалы бір молекуланы ол кереді. Жан-жағынан көп молекула оны тартады. Сондықтан ол тамшы құсаған болатын себебі сол. Сонда жалпы айтады, жаңа зат өзінің жаңағы сұйықтар өзін кішкентай болдыруға тырысады, олар тырысып мысалы шар болады дегеніз. Екінші мысалы сұйықтың беті сұйықтың тегіс болады ғой. Вот кедіріп отырып болмайды мысалы қатты заттардан мысалы заттың беті обычно кедіріп отырып болады ғой. Оны әртүрлі өңдеу операцияларын жасағаннан ба шлиповка, полирование деген сияқты әртүрлі нәрселер жасағанда бетіндегі жаңағы үйкөз тазайту үшін бетін тегіс болдырады мысалы, иә? Ал сұйықты онсыз да ол бет тегіс болып тұрады. Неге? Өйткені ол өзін өзі теріп тұрады, керіп тұрады мысалы. Керіп тұрады өзін өзі. Мысалы мал деген, қазақтар малымен жақсы мысал келтіре аламыз ғой. Малдың терісін сойғаннан кейін керіп қояды ғой, жақсылап тері керіліп кебу үшін. Вот соқсап жан-жағынан каждый молекуланы сөйтіп төрт тұшап ұшпағынан төрт жағына керіп қояды деп оқысаңдар бітті балалар, иә? Сондықтан оның беті тегіс болады дейміз. Енді керілу, осы енді керілу күші бар екен, иә? Керілу күшін қалай білуге болады, қалай көз жеткізуге болады дегенде мынандай тәжірибе жасағанда, мынандай рама алғанда мысалы бір сымнан п-образный деп қояйық, иә? Ну енді ол жіңішкелеу ғой, мен енді ол көзге көрінетіндей ақ үлкенде оқып тастасам, иә балалар, былай қарай. Сосын оның ішінде мысалы былай қарай жаңағы мынау ары бері қозғалады былай қарай. Сосын оның үшіне бір жаңағы м деген жүктілуге болады. М жи деген күшпен, ауырлық күшпен төмен қарай әсер етеді, иә? Сонда мынаның мына жерінде жаңағы сұйықтың пленкасы. Ең алдымен мынау мына жерде тұрады. Содан кейін болды мына ең жоғарғы нүктелі мына түбімен жанасып тұрады. Осыны сұйықтың ішінен алып қояды да. Содан сұйықтан алып шыққанда мына жіп мысалы жүк төмен қарайынан тартады ғой. Тас тартқанда мына жеріндегі мына аудан көбейеді, иә? Сонда мына жерде жаңағы сұйықтың немесе сабынды судың жаңағы судың пленкасы пайда болады. Ондай құбылыс көп жерден көресіңдер, балалардың ойыншықтары да бар сондай, иә? Сонда осы жерде керілу күші мысалы данный моментте дәл осылай келіп тоқтайтын болса мына күштің дененің ауырлық күшіне тең болады екен дегеніз, иә? Дененің ауырлық күшіне тең болады екен, немесе қандай да бір нәрсемен эп деген күшпен тартуға болады дейсіз, иә? Енді бүйтіп айтады, осы әсер етуші күштің сол беттің контурының ұзындығына қатынасы, контурының ұзындығына қатынасы беттік керілу деп аталады, немесе беттік керілу коэффициент деп аталады. Беттік керілу коэффициент деп аталады. Беттік керілу коэффициентін сигма әрпімен белгілейді. Сигма ол немереге тең болады дегенде, ол жаңағы F деген күшті бөлеміз L-ге. L деп отырған мысалы данный моментте міне бір тік төртбұрыштың периметрі деген сөз ғой, иә? Ал данный моментте F күшіміз мына дененің ауырлық күшіне тең, mg-ға тең деген сөз, иә? Вот осындай өлшем бірлігі оның немене болады, өлшем бірлігі ньютон бөлінген метр болып тұр ғой да.
Ньютон бөлінген метр болады. Өлшем бірлігі Ньютон бөлінген метр деп. Бұл кәрі әрбір сұйықтың өзінің беттік келу коэффициенті беріледі, иә балалар. Беріледі. Мысалы, судікі кейде 73, 75, 76 милиньютон бөлінген метр деп жүреді. Милиньютон бөлінген метр. Бұл сұйықтың сондай бір ерекше қасиеті бар екен, иә? Енді балалар, мысалы, кейбір сұйықты, мысалы, мынандай екі ыдыс алайық та. Екі ыдыс алайық. Бір ыдыс, мысалы, иә. Екінші бір ыдыс. Дәл сондай ыдыс болсын, допустим, да? Сосын кейін біреуінің ішіне, мысалы, ну, су құяйық, да? Бұл суды құйық міне, иә? Мен енді чересчур мынаны көбейтіп көрсеттім, енді су көзге көрінетінде. То есть оның мына судың шеті мен ортасы тегіс болғанымен судың шығысқа жанасқан беті жоғары қарай көтеріліп тұрады. Иә? Ал енді мынау су болсын, иә, мысалы мынау су бол. Ал енді мына жерге сынап құсын. Сынап заңдасы бір нені құяйық, иә? Болды. Ол керісінше жаңағы ыдыспен жанасқан жері бүйтіп былай ана жоғары көтерілсе ана жерде наоборот төмен қарай түседі екен, иә, бүйткен. Мынау бір қандай да бір басқа бір сұйық. Сонда бұл екі сұйықты қалай ат беруге болады деген. Мынау жұғатын сұйық, жұғады. Жұғады. Мынау жұқпайтын сұйық, да? Жұқпайды. Енді мынау молекулалық құрамына қарай бұны жаңа түсіндіретін болсақ, неге ол жұғады деген. Жұғады. Мысалы, мына шегерада, мына шегерада, да? Көрініп тұр ғой, иә, балалар? Көрініп тұр, да? Мына шегерада сұйық пен жаңағы сыртындағы қатты заттың жанасқан жеріндегі сұйық пен қатты заттың молекулалары әсерлеседі ғой, бірін бір тартады. Ол мына сұйықтың өзінің молекулалары бірін бір тартудан көп болса, онда сұйық анаған жоғары көтеріледі. Ал егер мына жерде болды, жаңағы сұйық пен қатты заттың молекулаларының өзара тартылу күші, мысалы мына ішінде тұрған сұйықтың өзара тартылу күшінен аз болатын болса, онда мынау дөңес болады. Мынау мысалы мына жер қойыс, мына жер мынау дөңес болып тұр, иә? Сонда дөңес болып тұрса, ол сұйық жұқпайды тысқа, ал қойыс болып тұратын болса, ол сұйық жұғады, мысалы, иә? Мысалы айран, сүт ыдыстарға өте жақсы жұғады, иә? Мысалы сынап жұқпайды. Солай емес пе? Ал егер мысалы жаңағы бір ыдыстың ішіне жаңағы май құйып алып барып, майдың үстіне майды құйып қайтып май төгіп тастайсың, ыдыстың қабырғасына май жабысып барады ғой. Оның үстіне су құйсаң, онда су жаңа жұқпайды оған. Мысалы майлы нәрсеге су жұқпайды, иә? Ол дейткені жаңағы ол кезде уже май мен су екеуінің арасындағы күш, майдың судың өзінің өзара ішіндегі әсерлесудің күшінен аз болады да ол жұқпайды. Сондықтан жаңағы қайту керек. Майдың пленкасын үзу керек. Сондықтан қолды суық су емес, жаңағы ет жегеннен кейін ыстық сумен, ыстық емес енді жылы сумен жуатын емес, сабындап жуу, жаңағы майдың пленкаларын құрту керек, то есть ыдырату керек. Вот осындай қасиетке негізделген екен, иә? Жұғады, жұқпайды деген. Мысалы шаң тозаң басқан жерде, мысалы егер әйнектің беті мысалы таза болса, оған су жұғады, да? Ал әйнектің бетінде шаң тозаң бар болатын болса, мысалы шаң басып қалған жер болса, оған су жұқпайды. Су онда домаланып жерге түседі, иә? Вот осындай құбылыс бар. Солай емес пе, балалар? Енді мынандай бір екі жағдайды алып көрейік. Екі жағдай, иә? Екі жағдай деп қоямын мен. Екі жағдай. Вот бірінші жағдайымыз былай, да? Бірінші жағдай. Вот қатынас ыдыс дегенді білеміз. Біз айтады ғой, бізде қатынас ыдыс дегеніміз түбі бір ыдыстарды қатынас ыдыс деп айтады. Солай емес пе? Мысалы, былай бір ыдыс бар деп есептейік, иә? Ну, енді не знаю, вот может былай қарай, да, бүйткен. Вот даже бүйткен. Мынау қатынас ыдыс. Түбі бір ыдыстарды қатынас ыдыс деп атайды. Солай емес пе? Бүйтіп айтады, қатынас ыдыстардағы сұйықтардың деңгейі бірдей болады деп. Вот міне, мынада ішіне су құйсаң, мысалы барлығындағы деңгейі бірдей болады міне.
Bılay da. Katınası ıdıstağı suyuqtardın dengeyi bir de bulat degen sonday zaŋ bar. Ol nege ol bir de bulat degen suraq tuwadı ya? Ütken tarazdın eki bas teŋ degen kazakta söz bar. Ya? Mınanın da beti aşık, mınanın da beti aşık, mine jerde de beti aşık. Onun bärlığının üstüne nemele basıp turadı? Basıp turadı go jaŋ atmosferalık kısım basıp turadı go bärlığının üstüne. Beti aşık bol. Bärlığında teŋ bolgandıktan kısım bärlığının üstüne bir de güç basıp turatın bolgandıktan qaytadı. Ol jaŋağı teŋ bolıp turadı. Ot katınası ıdıs degen su. Ya? Ot osunda bir nerseni eske tüsürdü. Ekinci bir jaqtay alıp birey, ya? Ot misal mınau jerde akbayaq, ya? Jerde bir ağaç ösüp tür, ya? Non ezin ay bılay qarap bitip qoyaq. Jerde bir ağaç ösüp tür, da? Ot bılay qarap bitip qoyaq. Mınau jaŋağı ağaçtın tamırları ketip atqan bitip, bitip, da? Ot bitip, bitip ketip atqan. Енді қарап көрсең мысалы, вот қоректі ол қайдан алады? Қоректі всегда су арқылы алады, я топырақтан әртүрлі минералдық заттардың ерітіндісін арқылы қорек алады да ағаш өсімен өтті. Ну енді кешке дейін ағаш үстіне су құя бермейді ғой. Көбінде ағаш қайтеді, ағаш тамыры мен жердің астынан алады, я. Даже мысалы жаңағы жер дымқыл емес құрғақ жер болса, ағаштың тамыры өте тереңге кетеді. Ол тоже вот табиғат өте разумный нәрсе ғой. Ол су іздеп ағаштың тамыры сол су іздеп жердің астына тереңдей береді. Не? Мысалы енді қарап көрсең, жері өте дымқыл болатын жерде ағаштың тамырлары жердің бетіне қарай шығады. Білесіңдер ғой. Мысалы Көкшетауда өсіп тұрған жаңағы ағаштардың көбінің тамыры жердің бетінде шығып тұрады. Өйткені қаншама көл бар, қаншама Көкшетау кейде қарлы, кейде жауын деген жаңағы өлең бар ғой, балуан шолақ. Сол сияқты жер дымқыл болғандықтан тамыры оның жоғары қарай көтеріліп шығады дегенсіз. Но бұдан не түсінуге болады дегенде, әйтеуір ағаш суды тамырынан мен жерден алды екен. Енді сен қарап көрейік. Вот мына жерде бір нүкте бар, мына жерде бір жапырақ бар, бір деген. Мынау жаңа жердің ішіндегі нүкте 2 да. Мына 2 деген нүктеден бірге нүктеге су қайтып көтеріледі деген сұрақ бар ғой. Қайтып көтеріледі. Ол жаңа қатынасы құсап айтуға келмейді оны. Онда қатынасы тысқа келмейді ғой деңгейі әртүрлі. Насос жоқ, ондай биікті жерге қайтеді. Үйде практикада да бар ғой. Мысалы жоғарғы қабатқа биік жерге суды шығару үшін қайтеді. Обязательно насоспен перекачать ету керек қой жоғары. Олай істелінбейді бұл. Сонда как это получается? Су ана жер, ана жапырақ неге қуарып түсіп қалмайды? Оған жап жасыл болып тұрады деген сұрақ. Ол как раз осы, вот ары қарай біздің өтетін нәрсеміз жаңағы қыл түтік құбылыс деген, капиллярлық құбылыс деп айтады. Осыны жаңағы осымен барады, осымен түсіндіріледі. Мысалы ағаштың шөркесіне үстінен қарағанда мысалы биткен немене бар ғой. Даже кейбіреулер айтады, иә енді мен дұрыс сыза алмай отырмын да, мысалы бүйтіп қояйын ағаштың. Даже бүйтіп айтады жаңағы ана кольцо оның жасына байланысты деп, иә. Сонда әрбір екі мысал, екі шеңбердің арасында шел болады екен ғой, біздің көзімізге көрінбейтін шел. Өтті диаметр, қалыңдық өтті жіңішке жұқа, сол жерде капиллярлық құбылыс болады. Сол арқылы су жоғары қарай өрлейді. Ол тек қана сол құбылыс. Мысалы егер сен жаңа сплошной бетон или темірдің, немесе темірдің басына су жетпейді ол. Ол ондай құбылыс жоқ, өйткені оның ішінде не жоқ. Жаңағындай тесік жоқ, ондай шел деп айтады ғой, саңылау жоқ, жоғары көтерілген. Но алла тағала тоже солай істеген шығар, жерден жаңағы қорек алып тұрсын деп. Ол даже бүйтіп айтады ғой, вот ағаш деген нәрсе өте құдіретті нәрсе, иә. Жердің тартылыс күшіне көнбей өсетін нәрсе ағаш екен ғой. Әйтпесе бір нәрсені тастасаң жерге қалай құлайды ғой. Ал ағаш деген биіктеп өседі, ол жердің тартылыс өсіне бағынбайды, көрдің бе? Күш бермей биіктеп өседі. Өйткені неге ол биіктеп өсетінін білесіз бе? Биіктеп өсетін ол су келмей қояды деп қорықпайды. Өйткені жаңа алла тағала солай жаратқан капиллярлық құбылыс. Ол биіктеген сайын күнге жақындағысы келеді, күн көргісі келеді. Қазақ айтады ғой, күн көрісі деп. Ол күн көрісті лучше чем мы знают они. Вертикал ағаш, значит строго вертикал өседі жерге. Көлбе өсіп жатқан ағашты көрген жоқсыңдар ғой, да? Сонда осындай капиллярлық құбылыс болады екен, иә.
Енді осы капиллярлық құбылысты байқап көрейік. Вот қалай бұл су өрдейді? Не? Былай қарай не сызып көрейік міне. Мынау жаңа капилляр труба. Значит, он трубканың диаметрі өте жіңішке болатын болды. Ол өте жуан болса, онда ол жаңаға не боп кетеді. Қатынас құтысқа ұқсап кетеді. Сосын кейін ішінде біткен жаңағы не бар, да? Вот, значит, ол жұғатын сұйық екен, көрдің бе? Жұқпайтын сұйық көтерілмейді ау негізі, да? Өзің қарап көрсің. Ол жаңа жұғатын сұйық міне. Сұйық. Сосын кейін ол ішінде көтеріледі бүйтіп. Ішіндегі сұйық бұл мына жерге дейін көтерілуі мүмкін, даже, да? Ол жаңа трубка ғой. Немесе жіберді кітие. Сұйық былай қарай көтеріледі. Мынаның бойымен сұйық міне жерге дейін көтеріледі. Сұйықтың бетінен ол қандай да бір аш деген биіктікке көтеріледі. Көрдің бе? Аш деген биіктікке көтеріледі. Енді осы жерде ол қалай көтеріледі? Мына жерін даже былай қарай істесек шықты. Қазір енді шатасып кетуі мүмкін. Вот бүйтіп қояйын иә мен. Но более красиво смотрится. Трубканы алдың, трубканы ішімен сразу сұйық жоғарылайды. Өрдеп барды да тоқтап қалды. Енді сен қарап көрсең мына жерде мынандай кусок сұйық мына аш деген цилиндрдің ішіндегі сұйықтың ауырлық күші мен беттік керілу күші екеуі тең болғандықтан иә беттік керілу күшті жаңа біз жаздық қой сигма көбейтілген L болады да вот біз жаздық қой сигма тең болады беттік керілу күші контурдың ұзындығы деп осыдан беттік керілу күшін табатын болсаң ол сигма көбейтілген L болады да сигма көбейтілген L болады енді екінші жағынан қандай күш әсер етеді ауырлық күші осы сұйықтың ауырлық күші әсер етеді ғой ол жаңағы mg ғой mg m дегеніміз ро көбейтеміз көлеміне көбейтеміз g вот ро мына сұйықтың тығыздығы көлем дегеніміз мына цилиндрдің көлемі ғой сонда ол пр квадрат болады көбейтілген h болады да көлем ро пр квадрат көбейтілген h көбейтілген g болады да ал енді ана жерде осы екеуі күш теңескендіктен анандай көтеріліп тұр ғой сол күш беттік керілу күшке то есть кім көтеріп әкетті дегенде беттік керілу күш көтеріп әкетті сұйықты ал L дегеніміз ол дөңгелектің ұзындығы деген 2 пр ғой сонда сигма 2 пр тең болады ро пи р квадрат көбейтілген g да вот екеуін теңестірдік пимен би кетеді да былай қарай ердің біреуімен мынау кетеді сонда бүйтіп иә мына жерде сонда 2 сигма қалады мына жерден енді осыны бізде үші ашқа көбейту керек қой мына жерде аш да аш енді осы ашты табу керек болса біз қайтеміз аш тең болады 2 сигма бөлеміз неменеге бөлеміз ро р жи да ро р жи вот қанша биіктікке көтеріледі деген осыған байланысты болады екен сигма вот қарап көресің сигмаға тура пропорционал беттік керілу коэффициенті көп болған сайын ол көпке көтеріледі рас көп биіктікке көтеріледі ро сұйықтың тығыздығы неғұрлы сұйық жеңіл болса ол көп биіктікке көтеріледі сұйық жеңіл болса неғұрлы r кішкентай болса то есть неғұрлы жаңа трубканың радиусы ішіндегі саңылаудың радиусы кішкентай болған сайын ол биікке көтеріледі но жи ол еркін түсуде ол ол данный моментте сол жерде ол бір тұрақты болып тұрады деген сондықтан неғұрлы жаңағы шел деп айтамыз ғой саңылау неғұрлы кішкентай болса ол соғұрлы биікке қарай көтеріледі екен но егер мынау мысалы жаңағы жұқпайтын сұйық болатын болса онда ол трубка ішіне төмен қарай түседі мысалы сынаптыға тәжірибе жасап көруге болады оны да осындай формуламен анықтаймыз иә енді осыған бір есеп шығарып көрейік да сонда енді ағаштың басына су қалай өрмелеп шығатынын жапырақ неге қорып түсіп қалмайтынын енді түсіндік қой иә ол жаңағы капиллярлық құбылыс деген сол сонда капиллярлық құбылыста
даже битип айтууга болот экен го, катнашсы саңына багынбайт деп айтыпбыз. Айта салууга болот экен, я. Так, булай 248-чи беттин 4-чи эсеби деген чыга. 248-чи беттин 4-чи эсеби. Окулуктан 248-чи беттин 4-чи эсеби. Энди ошону чыгарып көрөбүз биринчи, да? 248-чи беттин 4-чи эсеби дейт. Bitede balalar ya diametre 15,16 santimetre. Diametre 15,16 santimetre. Massası 7 gram bolatın deydi. M 7 gram bolatın. M 7 gram bolatın. Sakinanı sabındı sudan deydi. Sabındı sudan alu üçün kanday küş atkarlat deydi. Kanday küş jumsau kerek deydi. Sabındı sudun sigması жаңағы бізде ол тауып аламыз берілген исправочниктен ол 80 милиньютон бөлінген метр болады екен да. Еп деген күш тау керек. Сонда енді сақинаны жоғары қарай көтеру керек болса, бірінші бізде жаңағы өздерің білесіңдер ғой балалар. Мысалы бір нәрсені жерден столдың үстінен жай көтеру немесе судың бетіне жанастырып тұрып көтеру дегенде, судың бетіне жанастырып тұрып көтергенде кете ауырлау сезіледі. Себебі су оны өзіне тартады ғой жаңа. Капиллярлық құбылыс бойынша, көрдің бе? Сонда біздің көтеретін күшіміз неменеге тең болады дегенде, мынаған тең болады көтеретін күшіміз біздің. Еп көтеру күшіміз біздің. Ол бірінші жаңағы сақинаның салмағына, сосын еп керілу жаңағы беттік керілу күші екеуінің қосындысына тең болады. Көрдің бе? Вот осыған тең болатыңыз. Так, сақинаның салмағы 7 грамм десе, 7 көбейтеміз 10-ның минус 3 дәрежесі, көбейтеміз 10-ға, G10-ға. Қосамыз. Так, енді немесі бар? Беттік керілуі бар, иә? Эп беттік керілуі. Сигма дегеніміз ол жаңаға не? 80, да? 80 көбейтеміз оған, неше көбейтеміз? Біздің жаңағы тау бетік қой формуламызды, F от қалай қарай тау қолады? F-ті бит тау қолады, F керілу күші дегенің бізде сигма көбейтілген L қой, да? Көбейтілген L. Немесе ол сигма көбейтілген 2 2 PR қой. 2 PR, да? Немесе ол тең болады сигма көбейтілген пи көбейтілген д ғой. Вот бүйтіп жазуға болады ғой, да? Сигма дегеніміз бізде 80 болды. 10-ның минус 3 дәрежесіне көбейтеміз оны. 10-ның минус 3 дәрежесі подожди. 3,54 болады. Көбейтеміз 3,114-ке, да? 3,114 пи дегеніміз ол. Д дегеніміз 15,6. 15,16 сантиметр ол 10-ның минус 2 дәрежесі. И көбейтілесің мына 80 милиньютон ғой. Милиньютон, значит, 10-ның минус 3 дәрежесін көбейтеміз, да? Сонда бізде не шығады мынада? 10-ның минус 3 дәрежесі деп. Сонда былай шығады екен, да? Так, 10-ның минус 3 дәрежесін жақшаны сыртына шығарып жіберсек, мынаның ішінде 70 қалады. Қосамыз анау 0,15, 80 дегенде ол бізде бұл жаңағы 39 кетеді, 39 маңайында шығады екенде 39 тең болады мынау 109. 109 10-ның минус 3 дәрежесі ньютон, немесе ол 109 милиньютон күшпен тарту керек. 109 милиньютон күшпен тартамыз, да? Так, уақытты байқаймыз. Ну, енді бір есеп шығаруға уақыт бар ма? Көрейік, иә. Ну, бір 5-6 минутке шығарамыз ғой бір есеп, наверное. 252-ші беттің бірінші есебі дейді. 252-нің бірі.
252 беттің бірінші есебі дейді. Берілгенін мен жазбай ақ қойын, сразу шығарайын да бұл. Бірінші есебі. Бетен судың беттік коэффициентін анықтау үшін шығатын саңылаудың диаметрі 2 мм болатын дәрі тамызғыш пайдаланды. Ен 40 тамшының 40 тамшы рет алғандағы оның массасы 1,9 грамм болып шықты дейді. Осы мәліметтер бойынша сигма беттік керілу коэффициентін анықтаңыз деген осындай есеп екен, е балалар. Сондықтан бірінші айтамыз, біз енді 40 тамшының массасы берілсе, 1 тамшының массасын табуымыз керек қой. Ен 1 бөлеміз оны қайтеміз. Жаңа массаны 40-қа бөлеміз. Массаны 40-қа бөлсек, 1,9 бөлеміз 40-қа тең болады. Бізде болады 0,0475 килограмм или грамм. Грамм ғой, өйткен жаңа 1,9 грамм деп берілді ғой, иә? Иә, грамм. Енді қайтеміз, бір тамшыны кім ұстап тұрады дегенде, ол судың ішіндегі жаңағы тамшының, мысалы трубаның аузында тұрған тамшының беттік керілу күші ұстап тұрады ғой, беттік керілу күші ұстап тұрады, иә? Беттік керілу күші ұстап тұрады. Мысалы былай қарай сатын болсақ, мына труба, мына үлкенде оқып сайын, осының ішінде аузында біткен жаңағы судың тамшысы бар. Төмен қарай жаңағы mg, жоғары қарай жаңағы беттік керілу күші, осы F ұстап тұрады. F немереге тең болады дегенде ол сигма көбейтілген 2 пиер болады ғой. 2 пиер ол жаңағы r пиер деп отырған мынау, мысалы мынау жаңағы диаметр. Егер жаңа диаметрді бөлесің 2-ге дегенсіз, иә? Осы арқаларын ұстап тұрады дегенсіз. Енді не істейміз енді? Теңестіреміз осыны, иә? Жаңағы ауырлық күші, мынау M1 ғой мысалы, иә? M1G тең болады жаңағы 2 сигма PR. Осыдан сигманы табамыз. Сигманы тапсақ, M1G бөлеміз 2PR-ге бөлеміз, да? 2PR-ге бөлеміз. Орнына қояйық деп бір. 0,0475 көбейтесің 10-да. 6,128 2PR дегеніміз жаңа диаметрді 2-ге бөлеміз ғой. Диаметр неше өлді жаңа? Диаметр 2 мм болатын. Ол 1 мм болады. Миллиметрді метрге айландырсаң, оның минус 3 дәрежесі болады, да? Вот осылай қарай болады екен, иә? Енді 3-е бот, мына жерде граммды 3-е 10-ның минус 3 дәрежесімен көбейту керек килограммға айналдыру үшін, иә? Бүйтіп жазып қояйын мен. Вот бүйтіп, да? Сонда бізден шығады 07, 07 деп, 07, 007, 0075 деген бар, ньютон бөлінген метр дейді. Но беттік керілу коэффициент немесе ол 75 судыкі қойын 75 милли ньютон бөлінген метр деген шығар екен, иә? Вот осындай екен. Енді үйге балалар мынандай есептер шығарамыз. Үйге оқулықтан да 248-беттің 1, 2, 3 есебі 252 беттің 2 және 3 есептерін шығару есеп деп бүйтіп қояйын, да? Былай қарай бүйтіп. Вот осындай екен балалар, иә? Біздің осы сабағымыз енді аяқталды. Назарларыңа көп рахмет, сау, сәлеметте болыңдар.